Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәуленқызы. Қатыжы ұлттық компаниясы тиімсі және консервативті басқару, мемлекет елігінен дұрыс ойластырылмай шығару салдарынан бүгінде күнін әрең көріп отыр. Бүгінде Қатыжы өз міндеттемелерін толық төлеуге қабілеті жоқ және кредиттік тәуекелдің қызыл аймағында тұр. Оның борышы 2024 жылдың басында 2,9 триллион теңгені құрады және әлі де өсуде. Жалпы борыштың 45% немесе 1,3 триллион теңгесі бұрын алынған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Егер түбегейлі өзгеріс жасалмаса, Қазақстан темір жолы компаниясы дефолтқа ұшырайды деп мәлімдеді жоғарғы аудиторлық палата басшысы Әлихан Смайлов. Көлік қатынастарына қатысты есеп мәжілістің жалпы отырысында тыңдалды. Жоғары аудиторлық палатаның Қазақстан теміржол компаниясына қатысты есебі көңіл қонжытпайды. Соңғы 4 жылда теміржол саласын дамытуға шамамен 2 триллион теңге, соның ішінде бюджет қаражаты есебінен 332 миллиард теңге жұмсалған. Алайда қыруар қаржыны компания дұрыс игермеген. Теміржол желілері, локомотивтер, вагондар әбден тозған, дейді Әлихан Смайлов. Өткен жылдың өзінде жолаушылар пойыздарының кешігу 412 сағатты құрады. Немесе 2022 жылмен салыстырғанда 5 есеге өскен. Смайловтың айтуынша, бүгінде Қазақстан теміржолының халі мүшкіл. Кезінде өзін өзі қамтамасыз еткен компания тиімсі және консервативті басқару, мемлекет елігінен дұрыс ойластырылмай шығару салдарынан бүгінде әрең күн көруде. Барлық табысы жоғары қызметтер меншік компанияларының қолына берілген. КТЖ өз міндеттемелерін толық төлеуге қабілеті жоқ және кредиттік тәуекелдің қызыл аймағында тұр. Оның борышы 24 жылдың басында 2,9 триллион теңгені құрады және әлі де өсуде. Жалпы борыштың 45% немесе 1,3 триллион теңгесі бұрын алынған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Активтердің жай күйінің нашарлауы, борыштардың өсуі және оларды уақытылы қайтарудың мүмкіндігі болмауы басқарудағы түбегейлі өзгерістерсіз КТЖ-ні дефолтқа ұшыратады. КТЖ-нің айналасындағы делдалдар пайдаға кенеліп отыр. Сатып алынатын тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің құны 80 миллиард теңгеден асып кеткен. Дізе берсе, Қазақстан темір жолына қатысты былықтар көп. Жемқорлық жайлаған сала деп отыр депутаттар. Алайда мәжілісте мәселесі қаралып жатқан Қазақстан темір жол компаниясының басшысы Нұрлан Сауранбаев түбе көрсетпеді. Оның бұл жиынға орынбасарын жібергені депутат Жаңбыршының ашуын тудырды. Сауранбаевтен кім ол? Неге келмейді мында? Өмірі келген емес, осы мен парламентте 3 жыл болды жұмыс жасап жүрген. Қайта-қайта осы мәселе көтеріледі, Сауранбаев келмейді. Кім ол сол? Не алған адам ол? Өмірі бойы сол жемқорлықтың бәрі былығып жатыр КТЖ. Ол жерге келіп жауап бермейді. Орынбасарларын жібереді. Біздің теміржолшылардың қазір өмір сүріп жатқан бүткілерін қараңыздар. 19-шы ғасырдағы бүткілер, 20-шы ғасыр емес, 19-шы ғасырдағы бүткілер. Ұят емес пе? Бір рет те президент КТЖ-нің елмен барып кездескен жоқ. Теміржолшылармен кездескен жоқ. Олардың мәселесі тыңдаған жоқ. Қаншама ереуілдер болып жатыр. Біреуіне де барған жоқ. Не алған адам ол? Кім соншама ол? Бас аудитордың есебіне оралсақ, 2020-2023 жылдары Қазақстан темір жолы жүк айналымының 73% өзіндік құнынан төмен тарифтермен тасымалданған. Реттелетін тарифтер бойынша шығындар 9-7 миллиард теңгені құрады. Оның жартысынан астамы экспорт. Бұл ретте экспортқа арналған реттелетін тарифтердің деңгейі республика ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын тасымалдау тарифтерінен төмен болды. Сондай-ақ Смайловтың мәліметінше жүк транзиті туралы толық мәлімет жоқ. Статистикалық деректер нақты жағдайға сәйкес келмейді. Сондықтан қабылданып жатқан шаралар вагон және локомотив паркін жаңартумен, сондай-ақ Қазақстанның шығысы мен оңтүстігінде жекелеген жолдар салумен ғана шектелуде. Магистралдық желілер түбегейлі қайта жаңартылмайды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елордасы Астанада Оңтүстік Корея президенті Йон Сок Йольдің Қазақстанға алғашқы сапары басталды. Қадірлі қонақты қазақ басшысы Ақордада күтіп алып, дәстүрлі құрмет көрсетілді. Ақорданың хабарлауынша, Корея басшысының бұл сапарында екі ел ынтымақтастығын одан әрі нығайту жолындағы маңызды шешімдер қабылданды. Ақорда бүгін мәртебелі қонағына есігін айқара ашты, дәстүрлі түрде қарсы алу рәсімі өтті. Екі елдің әнұраны ойналды, қаздай тізіліп тұрған Қазақ-Корей үкіметінің мүшелері мен президенттер қол алысып болған соң екі жақты өзара кездесуге бет бұрды.
Оңтүстік Корея Қазақстан үшін ең ірі 5 инвестор елдің бірі болып табылады. Бүгінде Қазақстанда Корей капиталының қатысуымен 700-ден астам компания жұмыс істейді. Олардың қатарында Samsung, LG, Hyundai сияқты ірі компаниялар бар. Бүгінде қазақстандықтар Корей көлігі мен техникасын кеңінен қолданады. Қазақ президентінің мәліметінше былтырға дейін Кореядан тартылған инвестиция көлемі 9,6 миллиард долларға жеткен. Айта кету керек, Корея президенті қазақ жеріне алғашқы рет ат басын тіреп отыр. Тоқаев Юн Сок Йолдың біздің елге келуін тарихи оқиға деп бағалады. Құрметті президент Юн Сок Йол Мырза, бұл сіздің Қазақстанға жасаған алғашқы мемлекеттік сапарыңыз. Оны тарихи оқиға деп бағалаймыз. Бүгінгі келесі сөздер Қазақ-Корей ықпалдастығының аясын кеңейтіп, екіжақты байланысты жаңа белеске көтереді деп сенемін. Ақордадағы кездесу Қазақ-Корей ықпалдастығының аясын кеңейтіп, екіжақты байланысты жаңа белеске көтереді деп сенемін, деді Қазақ басшысы. 1992 жылы дипломатиялық қарым-қатынас орнатқаннан бері Корея Республикасы мен Қазақстан соңғы 32 жыл ішінде екіжақты қарым-қатынасты айтарлықтай дамытуға қол жеткізді. Оңтүстік Корея президенті екі ел арасындағы стратегиялық серіктестіктің орнағанына 15 жыл толғанын айтты. Сондықтан бұл мемлекеттік сапарыма ерекше мән беремін, деді ол. Біз ынтымақтастығымыздың көкжиектерін кеңейтіп жатырмыз. Оның ішінде маңызды минералдық ресурс саласы, екі ел арасындағы экология, білім және медицина саласындағы ынтымақтастық дамып келеді. Корея Республикасы Қазақстанмен бірге жарқын әрі гүлденген болашаққа қарай алға жылжуға ниетті. Президент Тоқаев мырзаға және Қазақстан халқына біздің делегацияны жылы қарсы алғаны үшін тағы да шынайы алғысымды білдіремін. Ақордадағы келіссөздер нәтижесінде энергетика саласын дамыту, электр энергетикасы, мұнай-газ және мұнай-химиясы саласындағы ынтымақтастық туралы келісімге, білім, орман шаруашылығы салаларындағы ынтымақтастықты нығайту туралы келісімдерге қол қойылды. Қазіргі таңда екі ел арасындағы тауар айналымының көлемі 6 миллиард долларға жетті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Оралда су тасқыны кезеңінде жалғыз баспанасын су басқан саяжай тұрғындары тұрғын үймен қамтылуда. Салковский 1 корпус 1 мекенжайынан 15 отбасыға пәтер сатып алынып берілді. Қала әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев қоныс иелеріне пәтер кілттерін табыстады. Жайық өзені қауіпті межеден асып арнасынан тасығанда жақын маңдағы саяжай бірлестіктеріне қарасты. Үйлерді шайып өтті. Қазіргі күні оның дені тұруға жарамсыз. Комиссия қарауына 10 мыңнан астам өтініш түссе, оның ішінде жалғыз баспанасынан айырылған 300-іне тұрғын үй беру шешімі қанағаттандырылған. Маусым айынан бастап мемлекет тарапынан және демеушілердің қолдауымен зардап шеккен жанұяларға пәтер беріле бастады. Бүгін Салковский 1 қабір мекенжайынан тағы 15 отбасы баспаналы болып отыр. Қаламыз бойынша 250-ден астам жаңа үйлері байтқанда комиссиядан өткен оңды шешім алған тұрғындармен байтқанда бөлу жұмыста жүріп отыр. Байтқанда бізде негізінен 300-ден астам Қазақстанда тұрғындар барлық процедуралардан өтіп тұрғын үйге алуға лайықты деп шешілді комиссиямен. Салтанатты түрде 15 пәтерді беріп жатырмыз. Олар алдын ала пәтерді көріп жаңағы өзінің квадратолына бұрынғы саяжайдағы үйінің көлеміне байланысты біз беріп жатырмыз. Қоныстау иелері бұл баспананы екі айдан астам уақыт тосты. Енді өз шаңырақтарына қол жеткізген отбасылар қиын сәтте қолдау білдірген жанашыр жандарға алғыс айтты. Осылармен бірге күндіз түні уайымдап жылап тек Алладан тіледім, бүгін сол тілегім орындалып жатыр. Енді бәріне ризамын, тіп сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бір жақта қызым, бір жақта өзім, бір жақта келінім қосылып жылап есімізден. Мың да бір рахмет. Салковский көшесінде орналасқан көпқабатты үйлерде қоныстой жалғасады. Тұрғын үй кешенінен жалпы саны 46 отбасына бірінші нарықтағы пәтермен қамту жоспарланған. Аймсүлменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Жаңақала ауданы Қырғопа ауылында Қарманов мектеп балабақша кешені күрделі жөндеуден өтуде. Жұмыс барысын облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов тексерді. Жөндеуді 42 айының басында аяқтау жоспарланған. Әкім орынбасары мердігер мекемеге жұмыстарды жаңа оқу жылы басталғанға дейін бітіруді тапсырды.
Карман в мектеп балабақша кешенін күрделі жөндеу осы жылдың 10 сәуірінде басталған. Ғимаратты толықтай жаңғырту 5 айға созылады деп күтілуде. Бүгінде жөндеу жоспары 20-25%-ға орындалған. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр дейді мердігер мекеменің техникалық сарапшысы. В общем, объект закончен где-то на 20%. Ғимаратты жөндеу жұмыстарына 50-ге жуық жұмысшы тартылды. Қажетті құрал жабдықтар уақытылы жеткізіліп жатыр. Құрылысшылар жоспардың 20-25%-ын жасап, демонтаж жұмыстары аяқтала келіп, қабырғаны әктеу басталды. Мамандардың айтуынша жобаға 700 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Шілде айының ортасында абаттандыру жұмыстары басталады. Мектеп жөндеуге байланысты уақытша әкімдік ғимаратына орналасқан. Нысан басында болған облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов жаңа оқу жылын білім ошағында қарсы алу үшін жұмысты жеделдетуді тапсырды. Қазіргі таңда біздер ауылдық әкімшілік ғимаратына орналасқан болатынбыз. Кеше наурыз айында мектепті босатуына байланысты қазіргі таңда сонда сыйып отырмыз. Былай жалпы күрделі жөндеу аяқтайды деп есептеп отырмыз. Бірінші қыркүйекте кіреміз деп кірмеген жағдайда жаңағы ауылдық акиматы бізге 12 кабинетін босатып берді. 12 классымыз сыйымдылығы бар. Қазіргі таңда біздің жабдықтарымыз сонда тұр. Оқу жылын сол мекемеде аяқтадық. Карманов мектеп балабақша кешені оқу жылын 139 оқушымен аяқтаған. Білім беру ошағында 40-қа жуық ұстаз еңбек етеді. Айым Сүлейменова, Алик Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Ақтау қаласының бірнеше шағын ауданында 3-4 күн су болмай, ындыны кепкен ызалы жұрт шу шығарды. Шыдамы таусылған 19-шы шағын ауданының тұрғындары орталық жолды жауып, көлік қозғалысын тоқтатып тастаған. Күре жолға көпшіліктің көлденең тұрып алуына басты себеп ауыз судың бірнеше күн деп болмауы. Тіршілік нәрінің жоқтығына шыдас бермеген тұрғындар сабырымыз сарқылған соң осындай әрекетке бардық деп отыр. Сюжет көрейік. Алғалға зар болған қала тұрғындар ауыз суды бірнеше күн күтіпті. Жауапты коммуналдық мекеменің берген уәдесіне сендік, сол себепті сабыр сақтадық дейді шағым айтушылар. Соңында сабыры сарқылып қарапайым қызмет түрінен мақұрым қалған олар екі шағын аудан арасындағы жолды көлденең жауып, жауаптылардан су сұраған. Мәселе тек 19-шы шағын аудан тұрғындарын алаңдатып тұрған жоқ. 16, 17, 27 және 28-ші шағын аудандағы көпшілікті де уайым батады. Себебі аталған шағын аудандарда да тіршілік нәрі бірнеше күнге тоқтаған. Ең болмаса халыққа жаны ашитын болса водовоз бен неге әкімшілік келіп мына жаққа су әкеліп бермейді? Неге барлық осы 5-ші этаж біздің айқайымыз? Неше жыл осы жерде 3 жыл болдым, 3 жыл болып әлі сол жазда сумен біз проблема болады. Жаз басталғалы осы проблема ғой бізде Ақтаудың. Теңіздің іргесінде тұрып су жоқ. Өзім 5-ші жылы тұрамын. Конкрет айтқанда ол сөз ұяттық жоқ. Ширк кетуге айналдық. Балаларға келген далаға туалетті алды жоқ қой, көріп тұрсыңдар. Алдыңғы жылда осы, жыл сайын осы проблема. Аталмыш мәселе бойынша қала әкімі Ұлықбек Тыналиевтің қатысуымен брифинг өтті. Шаһар басшысы суды тұшытып беріп тұрған маяк кәсіпорны үлгере алмай жатқанын алға тартты. Мәселені былай деп түсіндірді. Түнмен жинаған суды біз күн бойы пайдаланамыз. Сонда ол дайын тұрған су емес, біз аяп тұрған жоқпыз. Дайын су болса, оны қажетті давлениені беріп жіберетін едік. Бірақ та оны дайындау процесі бар. Әрбір өзінің қондырғысы, мысалы, ол жерде техникалық тілмен айтқанда дистиллят жасайды, выпаривание жасайды, соның барлығына уақыт кетеді. Қала әкімі Ұлықбек Тыналиев мәселе шамамен бір аптаға созылады деп мәлімдеді. Егер Ақтау қаласында жеке инвестор есебінен салынған қуаттылығы тәулігіне 4000 текше метрді құрайтын су тұшыту қондырғысы іске қосылса, су жоқ деген дау туындамайды деп отыр. Ол кәсіпорын тамыз айында пайдалануға беріледі деді өз сөзінде. Ал тұрғындар суды сауда саттық орнынан сатып алып ішетіруінен басқа амал жоқ сыңайлы. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан. Өрт тілсіз жаудың бірі. Оның алдын алу үшін Орал қаласы төтенше жағдайлар басқармасы өрт сөндіру бөлімінің қызметкерлері мен жедел құтқару жасағы, еріктілер және полиция бөлімімен бірге жол қауіпсіздік акциясы бойынша рейдтік шаралар жүргізуде. Жалпы жыл басынан бері қалада 117 өрт тіркелген. Оның 58-і тұрғын үйлерде орын алған. Орал қаласы төтенше жағдайлар басқармасының ұйымдастыруымен осындай тұрғын үйлердің алдындағы кедергілерді алу жұмыстары жүргізілуде. Төтеншеліктердің айтуы бойынша мұндай кедергілер тілсіз жау жағадан алған кезде өрт сөндірушілердің жұмысына кедергі жасайды. Бұл рейдтік шараның мақсаты көп қабатты тұрғын үйлерді өрт оқиғасы тіркелген кездегі
өрт сөндірушілердің, өрт техникаларының кіруіне жол бермеу мақсатына жүргізіліп жатқан шара болып саналады. Бұл шараның мақсаты өрт болған үйдегі алауыздауға бірде бір себеп болып саналады. Невозможно мында балдарымыз бар, дети играют, здесь же устраивают вообще гонки же. Ал тұрғындар жасанды кедергінің алынуына қарсы. Олардың айтуынша, орнатылған кедергіні алатын болса, көлік жүрісі балаларға, жалпы адам өміріне қауіп төндіреді. Мына жерде біздер жүреміз, соқырмыз, бері кемпірім бар, ақсақ мына жерден, балдар жүретіндерден дейтін барлығымыз кешке шығамыз, осы жерге кішкене былай гуляйт етуге. А мынарадан дейтін 50-60 машина жүреді. Өйткені мына жерде мінекей 3-4 кафе бар мынараға. Барлығы оларға короткий жол керек мінекей. Сондықтан барлығы мына жерден. Сондықтан біз жүргізбейміз. Үйдің хозяйыны бізбіз. Былай тартсаң, арбасынат, олай тартсаң, өгіз өлет. Төтеншеліктер жұмысын жасаған үшін жазықты ма? Жоқ әлде, назын айтқан наразы халық кінәлі ме? Өрт шыға қалса, төтеншеліктер тез жетпеді деп ашуланамыз. Бірақ олардың жұмысына кедергі туғызатын дүниелерді ескермейміз. Ал кедергіні алсақ, жеткіген көліктен келетін қатер күшейеді деп қауіптенеді тұрғындар. Өрттен келетін қауіпте, көліктен келетін қауіпте көпшілікті алаңдатады. Ахнет Халлам, Айболат Жағыппар, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Ақпан айының басында ТДК 42 телеарнасының тілшісі Қаламқас Бейсенғали қызының ауыр дертке шалдыққанын айтқан болатынбыз. Әріптесімізге шетелде шұғыл ота жасалуы тиіс болып, жылу жиналған еді. Алайда күрделі отадан кейін жағдайы күрт нашарлап, дәрігерлер өмірін сақтап қалу үшін қымбат дәрі-дәрмекпен ем қажет екенін хабарлап отыр. Сондықтан көмек қорын қайта ашу туралы шешім қабылданды. Қаламқас көмекке мұқтаж. 22 жастағы Қаламқас Бейсенғали қызына қаңтарда қатерлі ісік дерті жабысып, өрімдей жастың өмір үшін күресі басталды. Отандық онкологтар диагнозды растағанмен ота жасауға қауқарсыз екендерін мойындаған. Бүгінде мұхит асқан Қаламқасқа Үндістанның Аполло емханасында шұғыл ота жасалды. Алайда күрделі отадан кейін жағдай күрт нашарлап кеткен. Сауықтыру шараларына керек қаражат 10 миллион теңге. Қазіргі таңда ем-домға қажет осы соманың 2 миллионға жуығы жиналды. Тағдыр тәлкегіне тап болған Бейсенғалиевтер әулеті халықтан көмек сұрайды. Білесіздер, менің қарындасым Қаламқас Индия мемлекеті Аполло клиникасында шейден бері емделіп жатыр. Осы уақытқа дейін 20 миллион жиналған болатын. Соған атсалысқан баршаңызға Алла разы болсын, Аллах тағала сауаптан жатсын. Енді қазіргі жағдайда ем жалғасуда. Қаламқастың үш химиясы берілді және операция өтті, сәтті өтті, әлхамдулилла. Бірақ операциядан кейінгі жағдайы күрт төмендеп, қазіргі уақытта бізге тағы да ем жалғасу керек. Және бұл рактың шықпас үшін өте қымбат дәрілер салыну керек болады. Соған байланысты біздер 10 миллион теңгеге қайтадан збор аштық. Сол ұзборды жабуға көмектессеңіздер. Күрделі отадан кейін денсаулығы сыр берген Қаламқасқа жасалатын әрбір ем үшін ауқымды қаражат жұмсалуда. Қайырымдылық жасасын, қайырымын өзің көресін дейді атам қазақ. Сондықтан көмегіміз қарлығаштың қанатымен су сепкендей болса да, өмір үшін күресіп жатқан әріптесімізге қол үшін созайық. Дана Келебаева, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Мырза болсаң, мешіт сал. Батыс Қазақстан облысы Деркөл кентінде жаңа мешіт ашылды. Ашылу салтанатына жергілікті билік өкілдері қатысып, аға буын да, жастар да көп жиылды. Әлемдік ахуалды ескерсек, біртұтас халықты біріктірген еліміздің түрлі діни өкілдері достық қарым-қатынаста. Жамағаттың жақсылығын бөліспекке Батыс Қазақстан облысының 56-шы мешітінің ашылу салтанатына бардық. Көптен күткен Құдай үйінің қабырғасын тұрғызуға кәсіпкер азаматтар мұрындық болған. Ауылдың алты ауызы жиналған жиында ақсақалдар бата беріп, лента кесілген соң қонақтар мен кент тұрғындары жаңа мешіттегі алғашқы намазын оқыды. Бүгін осы Ақжайық өлкесінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының филиалы тағы да бір мешіттің ашылу салтанатына қатыстық. Мешітіміз құтты болсын, берекелі болсын, іші жамағатқа толсын. Қазақстан республикасы бойынша қазіргі таңда 3000-ға тарта мешітіміз бар. Әрине, жыл өткен сайын мешіттердің саны артып келе жатыр. Біз бұл осы имандылық ордасы болған мешітті салған азаматтарға, осы халықтың игілігіне ұсынған азаматтарға алғыс айтамыз. Енді деркөлдіктер діни сауаттылығын арттырып, намаз кезінде мешітке 400 адамға дейін сыйғыз алады. Осы Деркөл кентінің тұрғынымын. Біздерде бір жетпей атқан мәселе халыққа мына әлеуметтік рухани азық беру. Мешіттің салынып қосылғаны өте қуаныштымыз. Жұмысы жемісті болсын. Енді мұсылман бауырлар
келет деген үміттеміз. Имам бөлмесі жамағаттың дәрет алатын орны және басқа да мүмкіндіктермен қамтамасыз етілген қасиетті орын елге игілігімен қызмет етсін. Ахнет Ғалам, Марлен Искалиев, Марсель Шайхиев, ТДК 42 телеарнасы. Қадырменді телекөрермен апта ішінде болған маңызды оқиғалар мен өзекті мәселелер жайлы жексен бүгіні апталық ақпар ақпараттық сараптамақ бағдарламасынан көре аласыздар. Мендегі бар ақпар осы, эфирде аман жүздескенше.